Қайырлы күн, тікелей эфирде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Жадыра Жандарбекқызы. Енді баланың тууына байланысты жәрдемақыны тұрғылықты жерге байланыстырмай-ақ рәсімдеуге болады. Азаматтарға арналған үкімет қазақстандықтардың уақытын үнемдейтін кезекті пилоттық жобаны бастауда. Енді аналар баланың тууына байланысты және оның бір жасқа дейінгі күтіміне жәрдемақыны бір облыс ішінде тіркеуіне қарамастан рәсімдеуіне мүмкіндік алады. Балаларға жәрдемақы тағайындауды рәсімдеу үшін эксаумақтық қағидатты енгізу мемлекеттік қызметтерді алуды жеңілдетудің кезекті қадамы. Себебі бұл 4 бірдей қызметті алу үшін қазақстандықтарға құжаттардың минималды топтамасы қажет екен. 2016 жылдың 42 айынан бастап пилоттық жеде азаматтарға көтін мемлекеттік корпорациясы 4 пилоттық жеде мемлекеттік қызметін іске қосқан болатын. Бір өтінші қағидасы бойынша ол жаңағы қызметтер бала туын тіркеу, бала тууына және оны бір жасқа дейінгі күтуге жәрдемақы тағайындау қызметі, әлеуметтік тәуекелдер жағдайына әлеуметтік төлемдер тағайындау және бір жасқа толғанға дейінгі уақытта бала күтіміне байланысты кірісінен айырылу және мектепке дейінгі мекемелерге кезекке қою. Ағымдағы жылы 40-тан астам өрт оқиғасы тіркелген. Олардың дені жеке сектор аумағында орналады, дейді төтенше жағдай департаментінің мамандары. Қызыл жалын шарпуының негізгі себебі тұрғындар тарапынан электроқұралдарының пайдаланудың монтаждық және техникалық ережелерін бұзу. Өрт қауіпсіздігін сақтамау, дейді сала мамандары. Төтеншеліктер қала тұрғындарының назарына үйлердің жертөлелерін, баспалдақтарды және тез жанғыш материалдар сақталатын орындарды, баспалдақтар мен жанармай құятын жерлерді мұқият тексеруді естен шығармауды еске салады. Облыс аумағында 23 қаңтардан бастап өрт қауіпсіздігі айлығы жарияланған болатын. Аталған іс-шара барысында азаматтық қорғау қызметкерлері, яғни инспекторлық құрам барлығы осы айлық барысында тұрғын үйлерді аралау жұмыстарын жүргізіп, тұрғындардың назарына өрт қауіпсіздігі туралы жадынамалар таратуда. Қаламыздың әкімшілік полиция басқармасында автокөліктердің мемлекеттік нөмірлерін беру қайта жалғастырылуда. Еске сала кетсек, мемлекеттік нөмірлер уақытылы жеткізілмей, көлік тізгіндеген жүргізушілердің темір тұлпарлары уақытша болса да нөмірсіз қалған еді. Арна тілшілері тіркеу емтихан бөлімінің тыныс-тіршілігімен таныстырып берсін. Қаламыздағы әкімшілік полиция басқармасының тіркеу емтихан бөлімі ендігі кезекте таңғы сағат 8-ден кешкі 20:00-ге дейін жұмыстанатын болды. Бұл шара мемлекеттік нөмірге қол жеткізгісі келген азаматтарға барлық жағдай жасап, қолайлылық туғызу мақсатында полиция қызметкерлерінің тарапынан туған бастама. Еске сала кетсек, өткен аптада техникалық мәселелерге байланысты мемлекеттік нөмірлерге қол жеткізу уақытша тоқтатылған еді. Техникалық кемшіліктерге байланысты мемлекеттік нөмірлерді таратуды уақытша тоқтатқан болатынбыз. Мемлекеттік нөмірлер бізге жіберілді. Қазіргі таңда оларды қабылдап, жұмысымызды қалыпты режимде жалғастырудамыз. Тіркеу емтихан бөлімінде ығы-жығы топырды болдырмау мақсатында қызмет алушылардың кезегінің уақытылы әрі белгілі бір тәртіппен жүзеге асуы жіті қарастырылған. Бұл жағдайды қала тұрғындары да ескеріпті. Өте қуаныштымыз. Осылай қазір очередь жоқ. Бәрі тамаша, керемет. Өткенде учеттан машинасы мәтеті келгенде адам болған жоқ. Бір 5 минуттың ішінде бәрін түріп тастадық. Әр қызмет алушыға 5-10 минут уақыт ішінде қызмет көрсетіледі. Автосүйер қауымның саны көбейген сәтте қызмет көрсетуші инспекторлар саны да ұлғаяды. Айдана Мауленқызы, Ербол Аманшин, Александр Грабарев, ТДК ақыры телеарнасы. Алимент төлеуден бас тартқандар жазасыз қалмайды. Бұл бағыттағы жұмыстар аудандарда да жүзеге асырып жатыр. Атап айтсақ, Теректі аудандық прокуратурасы 35 борышкерді жауапқа тартқан. Олардың қатарында әдейі төлемей жүргендер және жағдайы болмай баласына қажетті қаржыны аудара алмай жүргендер де бар. Прокуратура органының мамандары қасақана алимент төлемей жүргендерді қылмыстық жауапкершілікке тартуды көздеп отыр. Жанат Көшкенбай жалғастырады. Юлия Пустовая 2008 жылдан бері екі баланы жалғыз тәрбиелеп келеді. Жолдасы бастапқы жылдары алимент берешегін өтеп тұрғанымен, кейін ол міндетін мүлдем ұмытқан. С 2008 года мен екі балама да алимент төлемін алмаймын. Екі баламды да өзім бағып отырмын. Ол балалармен мүлдем кездесуді қойды. Мен де оны көрмеймін. Ресейде деп естігем.
Өкінішке орай, қазір ажырасушылар саны артып отыр. Салдарынан алимент төлеушілер саны артқан. Бірақ ер адамдардың ішінде алиментті өз еркімен саналы түрде төлеп тұратындар аз. Қазір мамандар борышкерлерді әкімшілік жауапкершілікке тартып жүр. Кейін қылмыстық жауапкершілікке де тартылуы мүмкін. Так, за январь 2017 года прокурором привлечен к административной. Алимент берешегін өндіру бағытында жұмыстар біздің ауданымызда жақсы жолға қойылған. Біз бұған дейін 6 адамды қамауға алған болатынбыз. Олардың қатарында алимент берешегін өндіргендер де бар. Ал былтыр 35 адамды әкімшілік жауапкершілікке тарттық. Ал бүгінгі атап отырған азаматымызды біз әкімшілік жауапкершілікке тарттық. Қажет болса қылмыстық жауапкершілікке шақыратын боламыз. Бүгінгі таңда Теректі ауданы бойынша 300 құжат алимент өндірушілерге қарасты толтырылған екен. Садовая ауылы мен облыс орталығын қосатын жаяу жүргіншілерге арналған көпір құрылысы жалғасуда. Бүгінде құрылыс жұмыстарына екі жасақ жұмылдырылған. Құрылысшылардың айтуынша ұзындығы 110 метрді құрайтын көпір барлық стандарттарға сай салынуда. Еске сала кетсек, Зеленое және Садовое елді мекендері маңында көпірлер орнату жұмыстарына бюджеттен 90 миллион теңге бөлінген. Құрылыс жұмыстары ағымдағы жылдың көктеміне дейін өз мәресіне жетеді деп күтілуде. Айта кетелік, жаяу жүргіншілер көпірін құрғанға дейін тұрғындар облыс орталығына жету үшін қолдан жасалған қауіпті паромдардың көмегіне жүгінген болатын. Көпірдің құрылысы жалпы август айында басында басталды. Бұйыртса барлығы по графику бойынша жүріп кетті. График бойынша февральдың аяғында бітіруіміз керек соған дейін. Енді мосттың ұзындығы жалпы пилоннан пилонға дейін 110 метр. Қалған құрылысы барлығы жоспардағыдай. Бізде проекті береді, сол проект бойынша барлығы. Япония елінде Кёкушинкай каратэден әлем чемпионаты аяқталды. 4 жылда бір рет қана болатын спорт додадан жерлесіміз олжалы оралды. Бұл сайысқа әлемнің 45 елінің үздіктері жиылыпты. Олардың қатарынан оралдық Салонга Исхан да табылды. Бұл дода тарихында алғаш рет қазақ елінің командасы жалпы топтық екінші орында да иеленген. Чемпионаттан спорт шару ерекше кубок ерте келген екен. Алайда бұл жеңіспен тоқтап қалмайтын дейді ол. Ендігі мақсат Индонезия елінде өтетін әлем біріншілігінде жеңіс алу. Бұл жекпе-жек спорт түрінің ерекшелігі басқа жекпе-жектерден қарағанда ол контактты стиль болып табылады. Контактты дегеніміз біз өз-өзін қорғауға өте бүкіл күшімізді салып төбелесеміз. Төбелесеміз деп солай айтуға болады. Қазақстан бойынша біздің организация 20 жыл бойы жұмыс жасап келеді. Қазақстанның бүкіл қаласында біздің федерацияның өкілдері бар. Осы Орал қаласында біз 3 жыл тренировка жасап келе жатырмыз. Бізді әдейі арнап осы Орал қаласына жіберген болатын. Әзірге айтарымыз осы, амандықпен көріскенше.